Ал Қоңыраттың 31 баласы болған, 31 баласы болған. Сол 31-нің үште баласы осы Шымкентте, Қазақстанда үшеуі. 28-і Жиделі Байсын жерінде, Қоңырат деген елінде, осы жерде қалған. Үш таманда. 28 бала Сурхандария, Қашқадарияда. Үште баладан 1 миллион қазақ бармыз Қазақстанда. А енді 28 баладан қанша болады? Өзбекстанда 20 миллион қазақ жатыпты. 20 миллион қазақ, қоңыратлар. Жиделі Байсын жерінде, Қоңырат деген елінде Гөйбері, Байбөрі деген бай бопты дейді. Бір балаға зар бопты дей ма? Сондай. Вот Алпамыс палуан өзбектер біздікі деп жүр ғой. Ол өзбектердікі емес, ол Қоңыраттікі. Алпамыс Қоңырат болған. Қоңырат. Бізде hem қазір Алпамыстың ескерткішін қойып жатыр, кіріп келе жатқан кезде көрдің бе? Сол үшін Жиделі Байсын жеріндегі ағайындарға үлкен сәлем айт. Қашқадария, Сурхандария, біздің Қоңырат ағайындар. Үлкен сәлем сіздерге.